17 ақпан күні сағат 16:30 шамасында Төле би көшесінің бойында қария көпшіліктің көзінше есін жоғалтып құлап қалады. Көргендер дереу көмекке дәрігерлерді шақыртқан, ақ халаттылар санаулы уақыттың ішінде келгенмен еш көмек көрсете алмады. Кезекті шақырту түсті. Оштальпа отбасы алаңына. Бұл жерде 16:10 шақырту түскен, 16:17 шақырту алған жерге келдік. Кесек азиат нәсілді, жасы шамамен 65-70 жас аралығында ер кісі. Ес-түссіз жатқаны, яғни биологиялық өлім анықталып, науқастың ісік келгенше қайтыс болған. Алғашқы диагноз инфаркт миокардтан қайтыс болған. Жүрек қан тамыры қысылып, ер азамат көз жұмған. Қарияның қалтасынан ұялы телефон табылды. Оқиға басына келген тәртіп сақшылары телефон арқылы туыстарына хабарлады. Я здесь же приболею! Қайтыс болған азаматтың жасы 69-да екен. Марқұмда туыстары жедел тергеу тобын күтпей, жеке автокөлігіне салып алып кетті. Республика даңғылының бойында Hyundai Sonata автокөлігі өртке оранды. Оқиғаны көргендер көмек беруге әрекеттенді, бірақ нәтиже шықпады. Сәт түтін шығатын еді. Содан кейін түсіп, оған жүгіріп барып көмектесем дегенше, от резко көтеріліп кетті. От қай жағынан шығып бастады? Жоқ, шынымен от қай жағынан? От сол арт жағында, артқы сиденеден бастап шыға бастады. Салон ішінен шықты? Салон ішінен бастады, сол артқы сидененің арт жағынан, бензин бак жағынан. Бұл бака бит қымылдат өшірем дегенше, ол бәт одан да көрінді. Агнит шөйтілімен өшіруге әрек жасады ма жүргізуші? Жүргізуші жоқ, ол бит шығарам, андайды салонды шешіп тұрсайын деп ойлады. Андайларды шығарам деп ойлады. Сиденелерді? Ол қол жанып отыр, қараса, қолына септім агнит шөйтілімен. Сендердің агнит шөйтілі өзінен шықты ма, или сендердің апардың ба? Білем, жерде екеу жатыр, балдар әкеп берді да, әкеп беріп кетіп отыр. Ол септімше, ол непомага айтты, кішкентай былай былай агнит шөйтілі. Ескі көтерілді, ана жақта есікті ашқан еді, одан да көтеріліп, содан кейін қолы жанып кетті. Көмір сынбатыздары? Оға дейін, сөп жетіп келді, сықандайлар. Қанша уақыттың ішінде келді енді, пажар? 20 минуттерде келді, олар жетіп келді. Оқиға орнына екі арнайы техника, 8 өрт сөндіруші келіп жұмыс жасады. Бірақ көліктің қозғалтқышынан басқа жері толығымен жанып кетті. Жүргізуші болса, неден тұтанғанын білмеймін деп отыр. Ақ халаттылар көлік иесіне ауруханаға баруды ұсынды, бірақ екі қолы күйіп қалған жүргізуші бас тартып отыр. Жүргізуші жеңіл дәрежелі күйікті өкінішті жағдайда сезіп те тұрған жоқ. Енді мамандар тілсіз жаудың неден шыққанын анықтап жатыр. Толстой көшесі мен Диваев көшесі қиылысында үш автокөлік соқтығысып қалады. Рено автокөлігі Диваев көшесінен шығып, Хайландердің жанынан соғады. Қақтығыстан Джип автокөлігі қарама-қарсы бетте жүріп келген Hyundai автокөлігінен соқтығысады. Осылайша үш автокөлікке де айтарлықтай материалдық шығын келген. Жеңіл дәрежелі жарақат алған екі әйел кісіге медициналық көмек көрсетілді. Тағы бір кішкентай бала бар көрінеді. Оны дәрігерлер балалар ауруханасына апарып көрсетеміз деп отыр. Екі пострадавшы, грудная где-то, уши грудные. Хатты ма или халатты? Шындай баланы апарамыз тексеруге.